Энергосистема Кигок. Командалардың құрамы. Энергосистема. Қақпада нөмір 1 Аманжол Нұрбанбек. Нөмір 19 Айдархан Рахматбай. Нөмір 14 Ақнұр Айдос. Нөмір 10 Азат Құдайберген. Нөмір 15 Нұрталап Табылдиев. Нөмір 9 Аян Асламбек. Нөмір 8 Қуандық Мұңайбаев. Нөмір 12 Нұрлыбек Дүйсен. Нөмір 4 Қастөрен Нұрмәбет. Және нөмір 7 Дамир Мұслим. Кигок құрамы. Қақпада Тимур Әлмұрат. Нөмір 17 Асан Асхатлы. Нөмір 11 Тамерлан Сахарғалиев. Нөмір 1 Мұратбек Әлмхан. Нөмір 9 Ербол Қожаберген. Нөмір 7 Төремұрат Әскербекұлы. Нөмір 4 Сағидан Бақытқасов. Нөмір 5 Азамат Алшыбаев. Нөмір 8 Руслан Дүниев. Нөмір 22 Азамат Майдымбетов. Нөмір 10 Реш Мәди. Және нөмір 3 Қайрат Үмітбаев. Ютубтан ақырыс деген жоқ па? Ассалаумағалейкум, құрметті футбол сүйер қауым. Сіздермен бірге Энерголига 2025 спартакиадасы коммуналдық мекемелер арасындағы жеті мекеменің арасында өтіп жатырған спартакиада спорттың 8 түрінен ұйымдастырылуда. Бұған дейін тоғызқұмалақ, шахмат, волейбол сынды спорт түрлері аяқталды. Қазір футбол ойындар болуда. Ютубтан трансляция болмай тұр. Техникалық ақауларға байланысты каналдан тікелей эфир ашылмай тұр. Сол себепті Инстаграмнан жалғастырудамыз. Тікелей эфирде көрермендер балағат сөздер, дөрекі сөздер айтпауларыңызды өтінеміз. Ондай сөздер айтылса, Инстаграмнан да тікелей эфир ашылмай қалады. Алаңда қос команда Энергосистема және Кигок құрамалары. Қос команда бір-бірімен жалпы осы Энерголиганың дерби деп айтсақ болады. Себебі волейболда да қос команданың арасында жойқын тартысты ойын болды.
Энергосистема бүгін өзгеше жейдемен алаңға келді. Қызыл түсті жейдемен келді. Ал Кегок қара түсті жейдемен ойнауда. Қос командада өзге түсті жейдемен шықты бүгін алаңға. Коммент өшір депті. Коммент өшіре алмаймыз. Командалардың жанкүйерлерінің айтқандарын тыңдауымыз керек. Пікірлерін біліп отыруымыз қажет. Сондықтан пікір жазарда тек балағат сөздер қолданбай жаза берсеңіздер болады. Ал доппен қазір Азат Құдайберген, Энергосистема командасының жүрегі деп айтсақ та болады. Капитаны Азат Ақнұр Айдаусовқа пас қалдырды. Ақнұр Айдарханға. Және Айдархан матчтың есебін ашып кетті. Энергосистема командасы есеп ашты. Гол авторы Айдархан Жақсылықбаев. Есеп 1-0. Энергосистема қашан ойнайды екен деп жатыр. Шамасы танымай жатқан болу керек. Алаңда ойнап жатырған Энергосистема қызыл түсті жейдемен бүгін. Жейделер ауысқаннан кейін болу керек. Қызыл формадағы Энергосистема жаңа ғана матчтың есебін ашты. Айдархан гол авторы. Есеп 1-0. Және керемет шабуыл сәл жетпей қалды. Ойыншылар сәл бір-бірімен бір нәрсе бөлісе алмай қалып жатқан сияқты. Тимур Ажмұратов. Төремұратқа пас, Төремұрат. Ержанов Абзалға. Абзал доптан айырыла қоймады. Төремұрат айырылды оның үстіне. Есесіне Азат доппен бір адамды оңай алдап өтті және соққы қақпашы қайтарды. Қай жақпен ойнап жатыр дейді. Есеп 1-0. Энергосистема Кегок. Энергосистема алды әзірше. Матчтың бірінші таймы 5 минут уақыт өтті. Және 4-ші нөмірдегі Қастөре Нұрдәулет. Қалайша салмадың? Ақнұр Азат. Айдархан. Айдархан сол қапталда. Бір ойыншыдан алдап өтті. Добы әлі алаңда екен. Енді ғана шықты. Ауттан ойынға қосатын Энергосистема. Азат. Қастөре Нұрдәулет сәл ойынға дұрыс кіре алмай жатқан сияқты. Доп тоқтатылмады. Дүйсенов. Тамерлан Сапарғалиев. Қайрат.
Үмбетбаевқа қарсы ойындардан босып кетті. Қастөре Нұрдәулет. Қайрат Үмбетбаевтың аяғына қатты кіріп кеткен сияқты. Рустам асығыстық танытуда. Және 9-шы нөмірдегі энергосистема шабуылшысы Аяп Асланбек керемет мүмкіндіктен айырылды, допқа жете алмады. Аяп Асланбек. Қастөре Нұрдәулет соққы жасап үлгеріп кетті. Айдархан. Азат топпен. Төремұраттан өте алмауда. Және Аяп Асланбектің жойқын соққысы қақпашы тереді. Төремұрат жеке дара. Бір ойыншыны алдап өтпеді. Пас қате. Бұл Муслим Дамир. Қайрат Үмбетбаев. Керемет өтті Қайрат мырза. Өзінің егде жасына қарамастан жас ойыншылардан өтіп кетіп жүр. Жаңадан көрермендеріміз қосылып жатыр екен, айта кетейік. Энергосистема және Кегок арасындағы матч. Ойынның бірінші таймы әзірше есеп 1-0. Гол авторы Айдархан Жақсылықбаев. Айдархан командасына пас берді. Доп қақпашыда. Ержан Абзал ұзақ күтіп қалды. Және Аяп Асланбек есепті еселеді. Энергосистема есепті еселеді. Гол авторы Аяп Асланбек. Есеп 2-0. Және қауіпті сәт. Азамат Байдәулетов. Есеп айырмасын қысқартып кетуге сәл-ақ қалды. Қорғаушылар өз алаңдарында қате жіберіп алды. Байдәулетовтың бұл соққысы ешқандай қақпаға сыймайды. Үлкен футболдың қақпасына да сыймайтыны анық. Америкалық футболдың қақпаларына сыятын шығар бәлкім. Сондай
Uzun, biik қақпалар болушы еді. Азат Құдайберген сол қапталда. Керемет өтті. Байдәулетов. Қасында кім бар пас беретін? Ешкім жоқ. Ақыры қорғаушыға пас берді. Сапарғалиев. Тамерлан. Тамерланның пасы да жетпеді. Сәл бір нәрсе жетіспей тұрған сияқты Кегоктың шабуылдарына. Бұл бұрыш па? Бір нәрсе жетіспей жатыр. Айдархан ойланып тұр. Қалай алдасам екен дейді. Азаттың пасын Қуандық Оңайбаев түсінбей жатыр. Айдархан қайтадан. Дүйсенов Нұрлыбек. Айдарханға дәл пас жеткізбеді. Решмәдиден оңай өтті, алайда Қуандық түйіндеу керек еді бұл жерде. Есеп 2-0. Есеп 2-0. Энергосистема алды. Бірінші голдың авторы Айдархан Жақсылықбаев. Екінші голдың авторы Аяп Асланбек және қауіпті сәт. Пас берді және тағы да керемет алып қалды. Тамерлан Сапарғалиев. Энергосистеманың қалың жанкүйерлеріне алғыс айтамыз. Турнирдің басынан бері бірде-бір ойын жібермей жанкүйерлік етуде. Нұрланбек қарсыластың жарты алаңына шықты. Төрімұрат. Байдәулет және пас жетпеді. Қайтадан Айдарханда сол қапталда. Бір ойыншыдан өтіп кетті. Және Айдосов Ағынұр. Доп аяғына дұрыс жатпады. Қандай пас, бүкіл алаңды кесіп берген пас. Азат Құдайбергеннің орындауындағы. Тек командаластары түйіндесе осындай пастарды. Кегоктың бүкіл ойыншыларын кесіп берілді бұл пас. Қуандық.
Ақнұр доптан айырылған жоқ әлі. Ақнұрдан кетті бұл доп. Кегокта доп. Байдәулетов. Дүйсенов. Үмбетбаев. Пас қиыз. Осындай ұсақ-ұсақ қателер өте көп орын алуда. Жақсы пас Рустамға. Және керемет пас. Айдос Вағнұр түйіндеуға жетеді бұл жерде. Есеп 2-0. Бірінші тайм аяқталуға жақын. Керемет пас. Қашан саласың Ақнұр? Және Қайрат Үмбетбаев өз қақпасына гол соғып алды. Автогол. Қайрат Үмбетбаев өз қақпасына автогол соғып алды. Есеп 3-0. Есеп 3-0. Қайрат Үмбетбаев өз қақпасына автогол соғып алды. Нәтижесінде есеп 3-0. Бірінші тайм аяқталды. Поставлю смотри.
Есеп 3-0. Құрмет көрермендер, матчтың екінші тайм басталды. Есеп 3-0. Айдосұлы Ағынұр қателесіп отырсыз деп жазыпты. Нені айтасыз? Біздер де солай айтып жатқан сияқтымыз. Бізде хаттамада қалай жазылып тұр, солай айтамыз. Айдосов Ағынұр деп тұр. Керемет шабуыл. Қызыл сойқандардың Айдархан сол қапталда. Бұл өте ауыр фол. Мұндайға сарғағаз беруге болады. Арттан қасақана барып фол жасады. Ютубта? Жанкүйерлер, дәл осы тікелей эфир трансляция записи ютубқа сақталынады. Ютуб каналымызға бұл тікелей эфирді белгілі бір себеппен көре алмаған болсаңыз, ютуб каналымыздан қайталап қарай аласыздар. Айдархан Азамат Байдәулетовтен керемет өте алды. Айдархан достайтын ойыншы болмай тұр әзірше, және назақта қандай керемет гол. Кего командасы гол соқты. Есеп 1-3. Гол авторы Төремұрат Әскербекұлы. Төремұрат Әскербекұлы бір голды салды. Энергосистема қақпасына. Қуандық Оңайбаев артқа қайтаруды жөн деп санады. Қақпашы өз орнын тастап кетті. Керемет қарымта шабуыл жасауға болар еді. Қуандық бес адам болып шабуылға шықты. Энергосистема қақпашының өзі қарсыласын жарты алаңында жүр. Нұрланбек пас беретін адам жоқ. Артқа қайтаруда. Айдархан Нұрланбекке ойнады. Нұрланбектің соққысы қиыс кетті. Төремұрат әзірше жалғыз голдарының авторы. Кегоктың Рустам. Абзал керемет пас алмасу. Алайда соңғы пас қате. Және қақпаның бағанына тиді. Төремұрат Әскербекұлының соққысы. Және
Gol. Есеп 4-1. Азамат. Опорный рука саналмайды. Ол жеңіл тұр ғой. Саналмайды опорный рука. Давай түс. Энергосистема гол соқты. Есеп 4-1. Гол авторы Нұрланбек Аманжолов. Алло. Сұрап, WhatsApp қойыңыз, секунд, комментатор болып тұрмын. Матчта отырмын. Шоу емес қой, WhatsApp қойыңыз қойыңыз. Сонымен есеп 4-1-ге жетті. Нұрланбек Аманжолов өз қақпасында тұрып гол соқты. Және 1-1 шығарып берді. Айдархан соңғы ойыншы болып тұр. Тағы да қателік пас беруде. Неге қарымта шабуылға жылдам шығып кетпеді екен? Керемет пас. Ержанов Абзалға тым қаттырақ пас болды. Дәл солай, егер қолы жерді басып тұрса, жерге тіреп тұрса, яғни ондай қолға теген саналмайды. Оның да біршама трактовкалары бар. Төбеге теген жоқ доп ешқандай да. Көз алдымыздан ұшты доп. Төбеге тимей қақпаға барды. Оны барлық залдағы адамдар көріп тұр. Есеп 4-1. Бұрыштама. Энергосистема матчта жеңіске жетудің азақ алдында тұр. 4-1 есебімен ұтып жатыр. Төртте бірден жетіп алады дегенге сену сәл қиындау болып тұр. Нұрланбек өз соққы жасады. Аяп Асланбек баспен гол соғуға болар еді. Азат қарымта шабуыл және қақпа бос. Қақпаны ашық тұсын көрген Азат жедел гол салды. Энергосистема 5-ші голын соқты. Есеп 5-1. Гол авторы Азат Құдайберген. Осылайша есеп 5-1-ге жетті. Матчтың нүктесі де қойылған сияқты. Дәл осы матчта жету өте қиын. Оның үстіне энергосистеманың қазіргі қарқыны жойқын болып тұр. Ержанов Абзал. Доп шықпаған екен. Тамерлан.
Және оған қарсы Аяп Асланбек ойын тәртібін бұзды. Тамерланның соққысы қақпадан қиыс кетті. Не деген сияқты? Категория, Д категория бар, былтыр директорге көрсеткен мен. Соны апарамын барлығын сізге. Сол. Kumsal. Familia. Кигок командасы екінші орында гол авторы Ербол Қожаберген. Және де энергосистема Қаратау облысында есеп 6-2 гол авторы дубль авторы Азат Құдайберген. Құрмет жанкүйерлер, 1 минутта 2-1 гол көрдік. Алдымен Ербол Қожабергенов. Энергосистема қақпасына гол соқса, онан кейін Азат Құдайберген қарымта гол соқты. Есеп 6-2. Тамерлан Сапарғалиев өз теппей пас берді Ержанов Абзалға. Қақпадан сәл биік кетті. Қуандық Оңайбаев Азаттан пас алды. Ақнұр. Айдархан. Төремұрат өз соққы жасады. Қорғаушыларға тиіп кетті. Абзал. Тамерлан тұр ар жақта. Тамерланды қосу керек. Бұл пас тым биік. Нұрланбек Азамат Байдәулетовке тиді. Есеп 6-2. Матчтың аяқталуына санаулы минуттар қалды. Пас беруді қателесті және пасын оқ қойды. Ержанов Абзал сәл асық қой керек еді. Азат Құдайберген алдын ала оқ қойды пасын. Төремұрат.
Азамат Байдәулетовтың соққысы қақпаға дәл бармауда. Осылайша энергосистема кигокта кеткен есені, волейболда кеткен есені қайтарып жатқан сияқты. Доп Айдарханнан шықты. Решмәди ауттан ойынға қосуда допты. Қайрат Үмбетбаев. Байдәулетов. Төремұрат. Бір пас және соққы болу керек. Мәди емес, бұл Тамерлан Сапарғалиев. Азамат Байдәулетов. Допты аутқа шығарып жіберді. Кигок неге әлсіз футболдан дейді. Енді оны білмейміз. Бұл спорт, бұл доп. Допта бір команда жеңімпаз болады, бір команда жеңіледі. Энергосистема сапында Азат Құдайбергенов дубль жасады. Нұрланбек Аманжолов бір гол соқты қақпашы. Айдархан Жақсылықбаев дубль жасады. Және Аяп Асланбек бір гол соқты. Қақпа алдында қарбалас сәт. Азаттың соққысы бос қақпаға бара жатқан Тамерлан Сапарғалиев аяғын ұшымен шығарып үлгерді. Айтпегенде гол болады екен. Тамерлан ауттан бастады. Және керемет мүмкіндік Решмәди. Қақпаға дәл бағыттай алмады. Айдархан тартып алды бұл допты. Азат. Бұрыштама екен және Қайрат Үмбетбаевтың қолынан кетті. Айдархан қасында қақпашы бар. Азат топты ұзатып алды өзінен. Және Тамерлан Сапарғалиев сәл қалды, сәл сәтілге түспеді. Осымен матч аяқталды. Есеп 6-2. Энергосистема командасын жеңістерімен құттықтаймыз. Ал бізде кезекті матч Интергаз және Ақтөбе ТЭЦ.